Қарағанды облысында су тасқыннан зардап шеккен елді мекендерде жәрмеңкелер ұйымдастырыла бастады. Көшпелі сауда саттық алдымен Ғабиден Мұстафин ауылында өткізілді. Тұрмыстық техника, жиһаз, құрылыс материалдары және мата өнімдері жәрмеңкеде 50% жеңілдікпен сатылды. Айта кетерлігі, цемент тұрғындарға тегін таратылды. Жәрмеңкеде өңіріміздегі ірі сауда дүкендері, жиһаз фабрикалары, шеберханалар, жеке кәсіпкерлер, жалпы саны 20-ға жуық қатысушы өз тауарларын ұсынды. Бұл енді біз үшін өте үлкен көмек болып жатыр. Анау жаңа оценщиктер дейді, ана ақшамызды да уақытында аударып, міне соның арқасында сол ақшаға жаңағы құрылыс материалын үйіміздің дүниелерін алып жатырмыз.